Әйгілі Шәмшінің жүрек тебірентіп сезім серпілтер әуезді әндерін әрбір қазақ баласы біледі. Еріксіз биге жетелеп, ерекше күй сыйлайтын сыған серенадасы. Бұл ән өмірге қалай келді? Ән иесінің музасын айналған кім? Бұл сұрақтарға сахна арқылы толықтай жауап ала аласыз. Осы бір әнді туғызған сыған қызы Изольданың бейнесін де қойылымнан кездестіреміз. Олай болса көрермен, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында жолығайық. Ән айтқаның бір әншіміз, ән шығарғаның бір Шәмшіміз деп. Сол сияқты Шәмші Қалдаяқтың өмір бойын туралы. Енді халық арасында сөз бар ғой, сығандардың арасында өмір сүрген деген. Сол сияқты осы сыған серенадасының жаңағы әннің шығу тарихы. Сығандар арасында жүріп, сыған қызына ғашық болып, Изольдаға. Сол туралы негізгі спектакльдің мазмұны сол туралы, сығандар басталса сығандардың арасына кіріп, өзің әні, сығандардың өмірлік тарихын зерттеп, содан кейін сығандар мен қазақтардың да, бұлай қарасаңдар, көшпе халық қой бір деп бір айтатындар арасында сөздері бар Шәмші ағамыздың. Және осы Шәмші ағамыздың өзінің шығарған әндеріне құралған спектакль. Өзіміздің жанымызға жақын болатыны қазақтың бір жақсылап өмірдегі тірліктен, тіршіліктен шаршаған кезде бір жақсылап кеп, бір екі сағаттық спектакль. Ән тыңдап, шер тарқатып, қазір енді көп жастар Шәмшінің ағамыздың әндерін біле бермейді ғой. Шердің бір сағаттық сусап жүрген, аңсап жүрген адамдар болса, осы сыған серенадасы спектакліне шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер дейміз. Адам өзі рухани байлық алады деп мен өзім ойлаймын. 25 маусымда Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында сахналанатын Талғат Теменовтің шығыс хикаясы музыкалық комедиясы түрлі түсті бояулардай көңіліңізді жаз етіп жадыратар жарқын қойылым. Ендеше мәртебелі көрермен, қызықты қойылымды көруге асығыңыз. Бұл күні Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында Жан-Батист Мольердің әйгілі Тартюф комедиясы көрермендер назарына ұсынылмақ. Спектакль режиссері Андрей Кизелов. Қызықты оқиғадан құр қалмаңыз. Қазақ мемлекеттік цирк сахнасында өтіп жатқан судағы цирк бағдарламасына шақырамыз. Мұнда сіз су сүтқоректілерінің ерекше өнеріне тәнті боласыз. Ер жүрек даршылар мен сайық мазақтар көңіліңізді көтере жүріп, тотықұстар ертек әлеміне елтіп әкетеді. Сіз күткен маймылдар да бұл топта бар. Су асты өкілдерінің өнерін қызықтауға үлгеріңіз. Жүсіпбек Аймауытов атындағы Павлодар облыстық қазақ музыкалы драма театрында балақайлар үшін «Қасқыр және жеті лақ» деп аталатын ертегі қойылмақ. Оқиғадағы бейтаныс адамдар мен қарым-қатынас орнатудың соңы келеңсіздікке ұласуы қойылымның көрерменге берер сабағы. Театрға келіп, қарапайым өмірдің қағидаларымен танысыңыз. Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды облыстық қазақ драма театры 82-ші театр маусымын Мұхтар Әуезовтің «Айман Шолпан» комедиясымен аяқтамақ. Қазақ театрларының сахнасында ғасырға жуық уақыт бойы қойылып келе жатқан туынды осы театр сахнасынан түспей келеді. Өміршең қойылым әлі күнге көрермендерін жоғалтқан емес. Қойылымның құдіреттілігі де сонда. Спектакль маусым айының 25-інде кешкі сағат 6:30-да назарларыңызға ұсынылады. Қазіргі заманғы өнер мұражайында өтетін Жауһарлар топтамасы көрмесінде мұражай қорындағы таңдаулы дүниелер назарларыңызға ұсынылады. Көрмеде ғасырға жуық ғұмыры бар, әр түрлі тақырыптағы 50-ден астам өнер туындысы таныстырылады. Мұражай қазынасы оның бет айнасы болатын болса, бұл жолғы жәдігерлер музей дәрежесін тағы бір сатыға көтермек. Баға жеткісіз топтамалар қатары тарихи әрі көркемдік мазмұнға ие. Келіп тамашалаймын деушілерге есігіміз әрдайым ашық. Дәл осы мұражайда Қытай мәдениетінің тағы бір жинағы топтастырылмақ. Қытай фарфоры және көркемдік кәсібінің басқа заттары атты көрмеде осы елдің тарихи тынысымен тереңірек танысуға мүмкіндік бар. Көрмеде Виктор Семыкин, Рокас Бернотас, Семеновтар, Мулаштар және Гүлфайрус Нұрскеновалардың коллекциясынан 200-ден астам жәдігер көрсетіледі. Олай болса, нағыз Қытай өркениетінің үлгісін паш ететін құндылықтармен танысып, санаңызды өрістете түсіңіз.